Әлем халықтарының барлығына ортақ бір дәстүр бар еді. Ол аналардың бесік жыры еді. Бесік жырын айтпайтын халық жоқ деуге болады. Бесік жырымен ұлын қызын тербетеді. Сол арқылы ұлт ұрқын тәрбиелейді. Санасына өзіндегі барын сіңіреді. Асыл жарымен, әнімен сусындатады. Махаббатына, мейіріне бөлейді. Бесік жырына сусындап мейірі қанып өскен ұрпақ өскенде өз қатарынан арлы, алымды, алғыр болады деп сенеді. Теміршіннің ордасында екі ана бар еді. Күндіз өз өлең, кешке бөрте ханым. Сәби жошыны бесігіне бөлеп, алма кезек тербетер еді. Күндіз бірі шаруаға шығып кетсе, бірі сәби жошының жанында болатын еді. Әжесі өз өлеңнің бесік жыры бұлай басталар еді. Шешең шене бөрте еді, ұлымашы баласы. Әкең тентек ерке еді, ұқсамауын қарашы. Ашу қатты ұлымның бір айласын қылармыз, жыласа да шыдармыз. Құзында алтай құлыным, шуламасын ұлар құс. Оу, шуламасын ұлар құс. Бәй, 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 бәй-әй, қияғына қыл таққан, бесігінен жыр баққан, тұяғына тұлпардың құрыш болат мөр баққан, қабағымен ай баққан, кірпігімен күн қаққан, алтын айдар айбаттам, жошылымды кім тапқан? Оу, жошылымды кім тапқан? Бәй, бәй балам, бәй балам, сеңгірде сеңгір, сеңгір тау. Селенгінің бұлағай, тәңірім сені берген-ау, құбақан марал ылағы ай. Қылығы қыздай еркешім, қозы жігіт көрпешім, қияғын шалып шеркештің, баян жырды шертерсің. Баян тауға барасың, бай өлгейді көресің. Сұлу қызын өберсін, қолыңа жарақ аларсың. Самсаған сарбаз ертерсің. Оу, самсаған сарбар ертерсің. Бәй, бәй балам, бәй балам. Пайдасына жарап еліңнің парасатты сөз айтарсың. Ұранын салып ер ұлым, боларсың елдік айбарым. Есен боп ұлыс байтағың. Қабыл ханның шөпшегі, Қабыланның шөншегі. Саған төсім иіп тұр, өз өлеңнің емшегі. Қайтар мекен тайған бақ, қағаннан қалған алтын тақ. Алдаспаның жарқылдап, дұшпаныңды талқандап, еңселі орда ағорда, ергенектен еңкеймей, кірермісің алшаңдап, құланның асау сауранын, қуармысың сауырлап, сен ұлысың ананың, тәңірден сұрап алған бақ, оу тәңірден сұрап алған бақ. Бәй, бәй балам, бәй балам, атқышын жинап алшылым, ала тайлы алшынның, алжы тұрсын асығың, алдында алауыз халқыңның, мынау елге бұғусыз, боларсың өзің бас ұлым, балпаң-балпаң бас ұлым, бай ауылға түс ұлым, қымызынан іш ұлым, қымызынан бермесе, қызыл күйме қыздарын, ат қалысып қаш ұлым, қай үйірде жүр екен, ұлым мінер арғымақ, ер тағы мен кер тағы қырында күтіп жүрмеген. Ерен жүйрік жел пырақ, боу ерен жүйрік жел пырақ, бәй, бәй балам, бәй балам. Бесікте жатқан керіскедей ұл ұйқыға кеткенше әжесі өз өлеңнің шашпауынан тартып ойнар еді. Өз өлең, ана оны бесікке бөліп болғанша оның шолпысымен ойнап жымиып күлер еді. Бөрте ханым кешкілікті, немесе таңда ұлына қарауға қолы тигенде ақ манардай анарын алдымен тосар еді. Омырауынан ақ жұпары аңқып, қара шашы төгілген анасы бөрте сұлудың бесік жыры былай басталар еді. Әй, бөпем, әй бөпем, не айтады сенің әжекең? Әжекеңнің баласы қырсықтың нағыз өз екен. Әкең сенің теміршін, бәріне барам сен үшін. Баласын қолға алмаса, босағамнан телмірсін. Сендей бала қайда бар, бұлдырлап жатқан бүлдіршін. Бөрте қыздың баласы көздің сұғын суырсын. Еңселі орда төріне қыл шашақты туылсын. Әй, бөпем, тәңірден тілеп үмітпен. Мен қуандым, әй бөпем, кең дүниеге келіп сен.
Тар құрсағым кеңіткен, тас емшегім жібіткен. Бір күнгідей болмайды бөрте қыздың қайғысы, жігіт боп сен ер жетсең. Әй бөпем, әй десем сенің жүзіңді, айдан да аппақ нар ұлым, күн десем сенің күлкіңді, күңгірттеу күнде жарығым. Қызығы өзің екенсің, арайлап атқан таңымның. Әй бөпем, әлпеш деген баланы, әлпеншекке алайық, әлпеншекке жатпаса, ақ бесікке салайық. Ақ бесіктің ағашы, қос табаны тайпалған, бесігіңнің жорғасы, белтерегі қайыңнан, тұштырмасы ойылған, егі бөген төрт жақтау, саған арнап қарғамау, қандай шебер қолға алған. Қарағайма, аршамау, төрт шабақпен қос сабау, құнан қойдың асығы, күміс деген түбегің, күлкің қандай сүйкімді, кімнің ерке ұлы едің. Бөбегім-ау ұйқымды түнде саған бөлемін. Әй бөпем, тұмарша тақтым үшкілдеп, үкітай ілдім үлпілдек. Сұқтан жанған тіл көзден есен боп жүрсін деп. Қыранның ілдім тұяғын, томаға көзді жошылым, өскенде жауын бүрсін деп. Жосамен қызыл боядым, түбіттен бауың өргенмін. Жиегіне жөргегің, алтыннан зер тергенмін. Құндыздап жылы құндағын, ақ қиыз сырмақ сырғаным. Ақ шағи жібек төгілтіп, балахана құрғаным. Жамбасына жақсы деп, ақ қоқыстың мамығын. Жошы сынды хан ұлы, жастанып бек жатсын деп. Жастығыңа салдым мен, теміршіннің ханымы. Әй бөпем, қара шашы ақ маңдайынан қақ жарылған бөрте ару ажарланып, ұлының бесік жанында айдындағы қудай сыңсып отырар еді. Түркі арулары, аналары өз арман мұңын аңсарын осылай бір киелі бесігі жырына сыйғызатыны әлмисақтан белгілі. Бала жошы осылай бағзы түркілердің бесік жырымен тербеліп балпанақтай болып өсіп жатты. Құлағына жастай сіңісті болған екі анасының әуезі екі басқа болса да, оған бөліп шарылмайтын бір әсем дүниедей жаттығы жоқ еді. Содан болар, өскенде де өзімен достасқан түркі тайпалары ұлдарының қай-қайсысын жатырқамайтыны ғажап еді. Бесік баласы, бес түлейді демекші, шынында да ол бесігінен түлеп өсті. Теміршін әулетінің жаңа бесігі оған құт болды. Бұрынғы құлын жарғақ аспалы бесік жайына қалды. Құрым киізді, қара қостың орнына жаңа да сәнді еңселі орда пайда болды. Мұның бәрі Бөрте ханымның арқасы және оның талабы мен темірдей қатты тәртібі еді. Аналары әлдейімен көзін ашты, кең дүниені таныды. 5 жасқа толып, ат жалын тартып мінгенше бала жошы үшін ата-анасы тарапынан жол жоралғының барлығын жасалды. Оқыған Кәрім Нұргүл.